Павлодар облысының экологиялық инспекциясы орналасқан ғимаратқа бүгін қасақана от қойылды. Күдіктілер бас экологтың кабинетін нысанаға алған. Сөйтіп таңғы сағат 6-да екінші қабаттағы бөлмешіне 4 бірдей жарылғыш сұйық құйылған бөтелкілерді лақтырған. Өрт сөндірушілер келгенге дейінгі айналасы 30 минут ішінде басшының кабинеті, қабылдау бөлмесі, жалпы аумағы 40 шаршы метр жер отқа оранды. Алдын ала мәліметтерге қарағанда өте маңызды құжаттар және офистік техника түгелдей жанып кеткен. Күдіктілер әлі ұсталған жоқ. Деректер бойынша экологиялық инспекция биыл 8 ай табиғатты пайдаланушы ірі кәсіпорындарға 4 миллиард теңгеден астам айыппұл салып, 1,5 миллиард теңгеге жуық қаржыны мемлекет пайдасына өндіріп алған. Бас экологтың сөзіне қарағанда қастандық сол тараптан болуы мүмкін. Өйткені соңғы 6 ай ішінде инспекция жұмысына қатысты авторы белгісіз 47 арыз хат түскен. Мен өзім ойлайтын, бұл таза мемлекетке дегенге, мемлекеттің адамдарына жұмыс істеп жатқан таза қастандық деп ойлаймын мен. Ол өйткені өзіңіз көріп отырсыздар, айнаны сындырған терезені таспен сөйтіп 4 бөтелке шөлмек лақтырған зажигательный смеспен. Сөйтіп мынау кабинет жанған, сөйтіп бұл қорқытқан деген ма мемлекетті білмеймін мен.